Бүгін құтқарушылар күні. Кәсіби мерекеге орай Оралда үздік төтеншеліктер марапатталды. Биыл оқыс жағдайлар мен апаттардан 500-ден астам адам құтқарылып, 900-ге жуық адам эвакуацияланған. Жыл сайын облыстық төтенше жағдайлар департаментінің материалдық техникалық базасы толықтырылуда. Құтқарушы болу асқан батылдық пен табандылықты талап етеді. Әрі кез келген сәтте тәуекелге бел бұғуға тура келеді. Қиында қауіпті салаға ғұмырын арнаған жандардың бірі Замир Оразғалиев. Ол 1997 жылы өрт сөндіруші болып жұмысқа орналасқан. Міндетін абыроймен атқарған құтқарушы әр жылдары түрлі лауазымды қызметтерге ауысты. Отбасында әке-шешемнен жеті баламыз. Оның сол бір жалғыз ғана бір қыз. Сол алтауда негізі осы иықтарында погондары бар. Соған байланысты енді осы өрт қызметінде де менің өзімнің іншектерім қызмет атқарып отыр. Енді мен өзімнің ұлым қазір 25-те, ол дейтін осы Тараз қаласында, ол әскери офицер. Қазіргі таңда жергілікті төтенше жағдайлар департаментінде 877 адам еңбек етеді. 28 өрт сөндіру бөлімі болса, соның 18-і аудандық жерлерде құрылған. Кәсіби мерекеге орай Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрында салтанатты шара өткізіліп, өңір басшысы мен департамент бастығы атынан сала үздіктері марапатталды. Сонымен қатар оқыс жағдайда адам өмірін арашалап қалған 12 жасар Нұрдәулет Айбулатовқа құрмет көрсетіліп, төсбелгі табысталды. Қазталовтық жас батыр суға батып бара жатқан 3 жасар бүлдіршінді құтқарып, оған алғашқы медициналық көмек көрсеткен. Оны құтқарып алып шықтым, содан кейін оны шет жағаға шығарып, кеудесін, денесін басып, қолдарын сілкілеп, есін жинаттым. Ағымдағы жылы төтеншіліктер түрлі апаттар мен оқыс жағдайлардан 500-ден астам адам құтқарған. Сондай-ақ 900-ге жуық тұрғын эвакуацияланды. Департаменттің материалдық техникалық базасы жыл сайын толықтырылуда. Былтыр өңір қазынасы есебінен 28 бірлік техника және арнайы құрал жабдықтар сатып алынған еді. Бұл бағыттағы жұмыстар биыл да жалғасын тапты. Техникалар жаңартылатыр жылдан жылға. Осы былтыр 2017 жылы жергілікті қаражатты есебінен 578 миллион теңге қаражат бөлінді. Осы жылда 193 миллион теңге. Оған осы жылда 3 дана автоцистерна алынды. Келесі жылға да бөлініп жатыр. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті алаңында өткен мерекелік шарада төтенше жағдайлар департаментінің арнайы техникалары мен жабдықтары көрмеге қойылды. Еркебұлан Смадияров, Рүстем Есжанов, Алтынбек Қабделов, Ажай телеарнасы.